Италияда чикунгунья безгегі өршіп барады. Ауруды жұқтырғандар саны 307 адамға жетті. Елдің оңтүстігіндегі Калабрия аймағында індеттің жаңа ошағы тіркелген. Мұнда дертпен 55 адам ауырады. Вирус Гвардавалы қаласына Анцио теңіз айлағынан келіпті. Тап осы жерде бір ай бұрын тропикалық безгектің індеті басталған еді. Чикунгунья денсаулыққа ауыр тигенмен салдары адам өліміне әкеп соқтырмайды. Дерттің басы белгілері дене қызуы мен буындардың қақсап ауруы. Вирус мас арқылы тарайды, санитарлық қызмет өкілдері індет жайлаған аймақтардағы масаларды жойуға кірісті. Алайда Италияда ауа райы жылы, сондықтан жәндіктермен күрес көңіл көншітпей тұр. Мамандардың айтуынша, тек күн суығанда ғана безгектің таралуы бәсеңдейді. Анцио қаласына вирус қалай келгені белгісіз. Осы аймақта пәкістандықтардың үлкен қауымы тұрады. Біз анықтаған ауру қоздырғышы оңтүстік Азияда, Пәкістан және Үндістанда осы кезде өршіп тұрған вирусқа өте ұқсас. Сондықтан Италияға безгекті науқас адам әкелгенде ойлаймыз. Кейін оны маса шағып, ауруды әрі қарай таратты. Масаның осы түрі Италияда 90-шы жылдары пайда болып, қазір бүкіл ел аумағына жайылып кетті.